Пәтер тонаумен айналысып келген екі қылмыстық топ қолға түсті. Криминалдық полиция бөлімі қызметкерлері жүргізген жедел іздестіру шаралары нәтижесінде ұсталған төрт күдіктіге қатысты қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Облыс орталығында ұзақ уақыт пәтер тонаумен айналысқан қылмыстық топтың бірінде 29 және 32 жасар екі азамат бар. Тергеу барысында олардың 22 түрлі қылмысқа қатысы бар екендігі анықталған. Қаскөйлер бір тәсілмен жұмыс істеген, үйге терезеден кіріп, ақша бағалы заттарды қолды еткен. Қазір тиісті күдікті тергеу изоляторында қамауда отыр. Ал сыбайласы сот қаулысы негізінде ешқайда шықпау туралы қолхатпен қамаудан босатылған. Екінші қылмыстық топқа қатысты 10 дерек бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Екінші қылмыстық топ құрамындағы күдіктілер 1992 жылы туған және 1994 жылы туған азаматтар. Аталған қылмыстық топта ұзақ уақыттан бері облыс орталығы аумағында пәтер ұрлығымен айналысып келген. Оларға қатысты 10 эпизод бойынша тергеу әрекеттері жүріп жатыр. Оның біреуі ауыр қылмыс санатына жатады. Яғни жәбірленушіге 3 миллион теңгеден аса материалдық шығын келтірілген. Бүгінгі күні екі күдікті де тергеу изоляторында қамауда отыр. Қолға түскен екі топ мүшелеріне қатысты қылмыстық істер қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде.